Her bir adam және бүкіл қоғам жаңғыруы қажет. Құндылықтарымыз түбегейлі жаңғыруға тиіс. Мұның бәрі оңай жұмыс емес. Біртіндеп қалыптасып жылдар бойы жалғасатын үдеріс. Бұл жұмыс бізден жоғары жауапкершілікті, елімізге және бір-бірімізге деген жанашырлықты талап етеді. Бізге ешкім сырттан келіп, ештеңе жасап бермейтіні анық. Бәрі өз қолымызда. Сондықтан баршаңызды жаңа Қазақстанды құруға бір кісідей жұмылуға шақырамын. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев жаңа Қазақстанды құру үшін мемлекеттік аппаратты жаңарту мен кадрлық ауыс-түйіс жасау жеткіліксіз екендігін ескертті. Сәйкесінше, қоғам үніне құлақ асатын жаңа саяси мәдениеті қалыптасқан ел боламыз десе, жаңашыл жастардан бастап әр сала қызметкері ерекше құлшыныспен еңбек етуі керектігін айтты. Осыған орай бас қаламызда қаламгерлер мен зиялы қауым өкілдері бас қосып дөңгелек үстел ұйымдастырды. Басты мақсат жаңа Қазақстанды құрудағы руханият өкілдерінің рөлі және қызметі жайлы пікір алмасып ой бөлісу. Жаңа Қазақстанда зиялылардың орны қандай болмақ? Жалпы зиялылардың парасат биігіндегі тұлғалардың ұлтқа парызы қалай өтелмек? Әңгіме осы төңірегінде болады және бүгін жиынның аясында жас ақын жазушылардың арнайы жыр жинағының тұсауы кесіледі. Дөңгелек үстелде менің ойымша әсіресе біздің жас ақын жазушыларымыз жаңа Қазақстандағы зиялылар туралы өзінің ойларымен бөліседі ғой деп ойлаймын. Егемен Қазақстан газетінің мәжіліс залында өткен келелі жиында кешегі кеңестік кезеңде өсіп, сол дәуірдің идеологиясымен тәрбиеленген жандардың санасын жаңғыртып, алаш зиялыларын жанына темірқазық еткен жастар арқылы жаңа Қазақстанды жаңа биікке көтеру мәселесі баса айтылды. Ал қазіргі қаламгерлер қандай болуы шарт және қай бағытта дамуы керек? Бүгінгі қазақ зиялысы кім? Жастар қандай бағытта даму керек деген секілді сұрақтар болды. Бірақ енді бұл арада рецепт беруге болмайды. Мынандай болу керек деп. Әркімнің көзқарасы әртүрлі болуы мүмкін, ол заңдылық. Менің ойымша зиялы қауым бүгінгі заманның адамы болу керек. Бүгінгі заманның проблемасы түсіне алатын. Соның қалай шешілуге болатынын түсіне алатын. Бүгінгі заманның адамы халыққа жанашыр, білімді, әлемдік деңгейді ойлай алатын адамды біз зиялы қауым деп айтуға болады. Жастар осы уақытта да бізге жаман болмайды деп ойлаймын. Шара аясында буырқанған Бұлажыр атты кітаптың тұсаукесер рәсімі өтті. Жинаққа соңғы жылдары Егемен Қазақстан газетінде қызмет еткен және қызмет етіп жүрген жас ақындардың жырлары топтастырылған. Ақын ғалым Жайлыбай өз кезегінде мұндай үрдіс шығармашыл жастарға жол ашып, олардың жаңа бағытта қалыптасуына зор ықпал ететін игі бастама деп бағалады. Бүгінгі таңда ақыл ойдың алға шыққан кезеңі, ақыл ой аламанының, білім аламанының алға шыққан кезеңі, біздің жастарымыз өсіп келе жатыр. Сондықтан мынау қазақтан сөз артылмаған, бірлік түбі тірлік дейді қазақ. Сондықтан осындай жиындар біздің санамыздың тағы да сілкінуіне, әсіресе жастардың үлкен бір күш беретін шығар, қуат беретін шығар деп ойлаймын. Осындай басқосуларда болсын, солардың көбірек шыққан кәдімгі ұлт болып ұйысуымыздың алғы бір шарт деп білем. Бәрі мүмкін, мүмкін сөнген жаңартау, сеніміне сөз, сел жүргізген сөз аңқау, аңқау мұна дүниеге ақылшы адамзаттың. Айтпақша, аталған жинаққа 17 ақынның өлеңі еніпті. Кеш соңында бас басылымның талантты тілшілері өлең оқып, аға буын ақындарының батасын алды. Жасырынған тапшы ғой, таба алмасаң тағдырыңды тілдеме, білетіндей бірдеңе қартаюға асыққан бұл ғасырдың қабағынан қар жауып тұр шілдеде.